кейінгі жылдары әлем елдерінде жасанды интеллектке қарсы шерулер мен наразылық акциялары жиілеп барады әсіресе шығармашылық сала мамандары арасында себебі нейрондық жүйе кесірінен жұмыс орындарының қысқаруы адам еңбегінің құнсыздануы мен авторлық құқықтың сақталмауы белең алыс дейді мамандар жасанды интеллекттің пайда болу мен шығармашылық мамандықтардың болашағына үлкен қауіп төнді өнер адамдары осылай осыған байланысты композиторлар музыканттар суретшілер тіпті жазушылардың өзі дабыл қағып наразылықтарын білдіруде 2023 жылы францияда бір топ суретші мен дизайнер миджорни секілді жүйелердің жұмысына қарсылық білдіріп көшеге шықты шерушілер мұндай қосымшаларды қолдануды шектеп адам шығармашылығын қорғауға арналған заңдарды күшейтуді талап етті бүгінде әлем елдерінде жасанды интеллект негізінде жасалған өнімдер күн өткен сайын көбейіп жатыр осыған алаңдаған өнер адамдары шығармашылық саланың мәні жоғалып барады деп дабыл қағуда екі мың жылы американың лос анджелес қаласында музыканттар мен суретшілер бірлесіп ел үкіметін жасанды интеллектнің ән мен бейнелеу әлеміндегі рөлін шектеуге шақырды олардың айтуынша технология жақсы дамығанымен шығармашылықты автоматтандыруға жол берілмеуі керек оған қарсы тиісті заң қабылдануы тиіс жасанды интеллект көмегімен жасалған шығармалардың авторлықты сақтамауы да қазір өте өзекті мәселелердің бірі әлем елдерінде ол әлі толық реттелмеген нейрондық жүйе көбіне бұған дейін жасалған шығармаларды негізге ала отырып жаңа туынды жасап шығарады яғни жасанды интеллект тек дайын үлгілер мен алгоритмдерді негізге алады ал бұл түпнұсқа туындыға қол сұғушылық дейді өнер елері осы олқылықтың орнын толтыру мақсатында еуроодақ елдері әлемде бірінші болып жасанды интеллект туралы заң қабылдады ол жасанды интеллект жүйелерінің әділ әрі жауапты қолдануын қадағылай. ал ақштың кей штатында жасанды интеллектін шығармашылық салаларда пайдалануға қатысты шектеу енгізілді өз кезегінде көрші қытай нейрондық жүйе арқылы жасалған контентке белгі қоюды енгізуді талап ететін заң қабылдады ғани мұқашұлы жиырма төрт